Қазақстанның парламент депутаттары мен ауыл шаруашылығы құрылымының басшылары қыркүйек-қазан айларында ақшта өзара әріптестік тағылымдамасынан өтеді. Екі айда Қазақстаннан баратын делегаттар американдық заң шығару институттарының тәжірибесіне қанығып, түрлі тыңдауларға қатысады деп жоспарланып отыр. Бұл туралы Қазақстанның ақштағы елшісі Қайрат Омаровтың америкалық Open World бағдарламасының директоры Джон Окифпен кездесу барысында белгілі болды. Сондай-ақ әкімдер Қазақстан ақш арасындағы ауыл шаруашылығы мен сауда экономикалық қатынасты нығайту мақсатында Канзас штатына барады. Салааралық тәжірибе алмасудың негізгі мақсаты екі ел арасындағы іскерлік қатынасты нығайту, ауыл шаруашылығы секторын әртараптандыру мен инновациялық бастамаларды қолдау.